Имам және дін қызметкері ол ислам дінінің айнасы. Сол қасиетті ұғымға лайық болу керек. Өзінің сәрекетіменен және айтқан сөзіменен, жүріс-тұрысыменен дін қызметкері үшін біліктілік керек және тәжірибе керек. Ал қоғам тарапынан осындай дін қызметінде жүрген имамдарымызға, дін адамдарына құрмет көрсетілу керек. Қазақ халқы өзін әлім сақтан бері мұсылман санайды, иә? Қасиетті жерімізге ислам дінінің келгелі 13 ғасыр болып жатыр. Дәлірек айтсақ, 751 жылы Атлақ шайқасы тұсында ислам діні қадам басты десек, бүгінгі күнде 1270 жыл толып отыр. Осындай уақыттың ішінде ата дінімізге айналды ислам. Бүгінгі күнде, жаһандану дәуірінде көптеген сырт мәдениеттер, елімізге жат мәдениеттер, жат ағымдар келіп жатқан тұста, бізге діни ислам дініндегі құндылықтарды жаңғыртып, салт дәстүрменен байланыстырып, дін мен дәстүрді сабақтастырып, біз сондай үлкен деңгейге жетуіміз керек. Шариғаттың шарттарын ханафи мазхабы арқылы ұстану барысында біз татулықты, ауыз біршілікті және ымырагершілікті көріп отырмыз. Бұны әрі қарата дамытуымыз керек. Осы орайда дін қызметкерінің үлесі зор. Халықты шатастырмай шариғаттың шарттарын дұрыс жеткізіп отқан дін қызметкерлеріне қоғам құлақ асу керек деп ойлаймын. Және оны бағалау керек деп ойлаймын.